Туристик мекен адима асер котеринка кумульки естелек сурет. Біздің Шымкент ол өте көне қаланың бірі болып саналады. Шымкент бізде туристік зоналарда көп, ескі қалаларды, мысалы Байдек би, мынау Цитадель, осылар маған өте қатты ұнады. Осылардың бәрін қатты дамытатын болсақ, өте көне әдемі қала болып қалады. Осы экскурсияны ұйымдастырып жатқан, мектеп оқушыларын шақырып жатқанына рахмет. Өйткені біз класспен келіп, осы жерді Шымкент қаласының тарихын білу бізге қызық. Сонымен қатар тарихты білуге жаңа ақпарат алуға пайдалы деп ойлаймын. Балалар туризм апталығы аясында саяхатқа шыққан жас шымкенттіктер туған қала тарихымен танысты. Бұрын соңды көрмеген тарихи мәдени орындарды аралап, танымын арттырды. Көптің көңілін Шымқала кешен аударды. Тарихи мәдени кешеннің әр бұрышы, мұражайларға қойылған әр бір жәдігері жас туристерді тәнтетті. Бұл жер өте керемет екен. Бұл жердің барына мен өзім енді біліп тұрмын. Және де бізді экскурсияға алып келген апайларға өзіміздің мұғалімдерімізге көп-көп рахмет. Алғысым шексіз. Жас туристер Кең Баба этносаябағы, жасөспірімдерге арналған қуыршақ театры, Ордабасы алаңы, Тәуелсіздік саябағы мен Даңқ мемориалы, бейнелеу өнер музейі, Бәйдібек би монументі, облыстық тарихи өлкетану музейі және зообақта болды. Орталықтың гид-экскурсоводтары балаларға құнды ақпараттармен бөлісіп, танымдық ойындар ойнатты. Балалардың қызығушылығы бар, жоқ деп айта алмаймын. Мен тек қана өзім ғана айтып жатқан жоқпын, оларға сұрақтар сауалдар қойып жатырмын. Балалар жауап беріп жатыр. Енді бәрін біледі деп айтпаймын, бірақ ойлары бар. Біз жыл 12 балалармен жұмыс істейміз. Сонымен балаларды қуантқан шараға 200-ден аса оқушы қатысқан. Визит Шымкент туристік ақпараттық орталығы мұндай апталық жалғасын табады деп сендірді. Ал туған қаласының тарихи мәдени орындарын арнайы аралаған балдырғандар отбасымен келуге уәде ете тарқасты. Ардақ Жақсылықова, Айбек Бекбау, Нарньюс.